Саламатсыздар ма, әріптестер. Бүгінгі сабағымызда үй тапсырмасын қалай тексеруге болатындығын көрсететін боламын. Мысал ретінде қазір күнделік кз сайтында журналдар бөлімінде 9-ші А класы информатика пәніне өтеміз. Өзіміздің 90-ымызды таңдаймыз. Одан кейін өз группамызды таңдаймыз. Үй тапсырмасын тексергілеріңіз келген күнді таңдаймыз. Мысалға 13-ші сәуір. Үй тапсырмасын тексеру үшін сіздер 13 сәуірді ашқаннан кейін үй тапсырмасы бөлімшесінде үтір дегенге кіресіздер. Кіргеннен кейін үй тапсырмасын орындаған оқушылар тізімі тұратын болады, және орындаман оқушылар тізімі тұратын болады. Мысалға, бұл тізімде Сағындық Серік үй тапсырмасын орындаған, және оныңды орындағаннан кейін тексеруде деген жазу шығып тұрады. Осы жазудың қасында карандашты басамыз. Карандашты басқаннан кейін Серік үй тапсырмасы орындап салып жүргеннен кейін оның жұмыс нәтижесі осы бөлімде болады. Осы документті өзімізге жүктеп алып ішін қарап тексеруімізге болады. Тексеріп болғаннан кейін егер де қателіктер кетіп жатса, немесе оқушыға пікір қалдыратын болсаңыздар, мына жерге теріп қалдыруға болады оқушыға. Пікірді теріп болғаннан кейін қосу пернесін басасыздар, және оқушыға жазған пікірлеріңіз сақталып қалады, және сол пікір оқушыға барады. Егер де оқушы үй тапсырмасын дұрыс орындаған болса, сіздер мына жердегі тексеру және жабу деп пернені басасыздар. Пернені басқаннан кейін Серіктің үй тапсырмасы орындалды деген сөз мына жерде шығатын болады бізде. Осы сөз шыққаннан кейін қайтадан өзіміздің үй тапсырмасын тексеретін күнімізге өтіп, келесі оқушылардың үй тапсырмаларын осындай ретпен тексеретін боламыз. Қайтадан үтіге өтеміз. Үтіге өткеннен кейін мысалға Серіктің үй тапсырмасы орындалды, және сіз тексергеннен кейін мына жердегі жазу орындалдыға өзгеретін болады. Осылайша қалған оқушыларды үй тапсырмаларын тексеруге болады. Назарларыңызға рахмет.